Ассаламу алейкум, жайлауында жылқы жайлаған, қазанында қазы қайнаған қазақ елі. Эфирде тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын бастамақ сағаттың тілі тура 12.00-ге кеп соққан кезде Қостанай телеарнасын қосып, тобыл тынысы бағдарламасын көруге кеңес береміз. Алдағы бір жарым сағат 90 минутта сіздердің көңілдеріңізді көтеріп, пейілдеріңізді кеңейтіп, жақсы бір сырлы сұхбат, әсем ән, қызықты айдаралармен барлық жағдайды жасайтын боламыз. Ең бастысы езулеріңізден күлкі кетпесін. Ал бүгінгі эфирде сіздерге қызмет қылатын өздеріңіздің сүйікті ұлдарыңыз Рахат Сейтхан және де мен әріптесім Гүлзада Айшуакова. Добрый день, дорогие казахстанцы! Оставайтесь с нами в эфире программы «Тобыл тынысы». И в ближайшее время мы постараемся поднять вам настроение, послушаем хорошую, добрую музыку, встретим интересных гостей и постараемся максимально поднять вам настроение на этот рабочий день. Иә, көк жәшікшінен күн нұрын сыйлауға әрдайым дайынбыз дегіміз келеді. Передаем лучики добра через призму телевизора. Сондықтан да қадірменді ағайын, көңілдеріңіз әрдайым көтеріңкі болсын дегіміз келеді. Тікелей эфирді қызмет қылып жатырмыз. Эфирдің номері 54-39-04. Осы номерге хабарласу арқылы өздеріңіздің жүрек жарды тілектеріңізді, кеңестеріңізді, ақылдарыңызды, өздеріңіздегі болып жатқан өлең оқып берулеріңізге болады, жаңалықтарды айтсаңыздар болады, қызықты оқиғаларды айтсаңыздар да қоңырау желіміз сіздер үшін әрдайым ашық, сіздер үшін тікелей эфирде дегіміз келеді. Және де егер де осы тікелей эфирді көре алмай қалсаңыздар, ай, қабат деген ай деген секілді болатын болса, ол да ешқандай мәселе емес. Себебі бізде әлеуметтік желіміз бар, интернет сайтында болсын, инстаграм сайтында болсын, ютуб каналында болсын, qostanaytv.kz деп терсеңіздер, біздің тек қана тобыл тынысы бағдарламасы ғана емес, сонымен қатар барлық жаңалықтар тізбегі, бағдарламалар әртүрлі тақырыпта төңірегінде әңгіме өрбітетін бағдарламаларды сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Тәуліктің қай мезгілі болмасын, мейлі түнге болсын, мейлі күндіз болсын, мейлі кешкі болсын, барлық уақытта сіздерге ашық, сіздер үшін ашық дегім келеді. Да, на самом деле, в ближайшие 90 минут оставайтесь с нами. Самое время заварить чашечку крепкого кофе или сладкого чая, включить нас на экране телевизора или телефона. Также можете посмотреть на нашем сайте прямую трансляцию, если вы находитесь не дома. Я напомню, номер нашей студии 54-39-04, код города 71-42. Звоните, мы будем рады вас услышать и с удовольствием с вами пообщаемся здесь, в прямом эфире нашей студии. Сіздер үшін әрдайым қызметке дайымыз дегіміз келеді. Көтеріңкі көңіл-күйді сыйлауға енді қолымыздан келгенше тырысып жатырмыз. Ал көтеріңкі көңіл-күйді сыйлайтын бірден бір фактор ауа райы. Жалпы ауа райы қандай болатын болса, көңіл-күйде соған байланысты деп айтып жатады. Алайда мен әрдайым айта беремін де, көңіл-күй қаншалықты құбылмалы болса да, ауа райы қаншалықты құбылмалы болса да, көңіл-күйлеріңіз жылы болсын деген біледі. Олай болса, келесі кезекті ауа райына берсек дейміз. Ну что ж, первый день февраля наконец-таки радует теплой погодой. Кажется, что уже отступили суровые холодные морозы, метели. Но все-таки февраль, говорят, что он очень снежный месяц всегда. И я считаю, что еще в течение всего месяца, в течение февраля мы увидим и метели, и бураны, и морозы. Все-таки зима еще не отступает, не хочет уходить. Хотя уже вот даже сегодня шла на работу и чувствуется какой-то трепет. И прям чувствуется ожидание весны, что весна уже будет очень скоро. Какое-то легкое настроение, что вот скоро уже все расцветет, будет солнечно, тепло. И наконец-таки после зимней стужи будет вот тот самый глоток свежего весеннего воздуха. Рахат, как ты, почувствовал ли приближение весны в первый день февраля? Енді бірінші күн, ақпанның бірінші күні болғаннан кейін, білмеймін, мен әлі қысты аңсап отырым, қыс болса екен деп, ақпан қарлы болса екен деп ойлап отырым, себебі қыс қарлы болса,
қамбада бидай дәнді болады, қамбада бидай дәнді болса, ман дәмді болады дейді. Мінекен сондай бір шамалы бір келістіріп, жақсы бір үмітпен десек айтсақ болады, үміттен отқан жайымыз бар, қысқаншалықты қарлы болса, егіншілерге де сол жер жайлы болады. Сондықтан да енді қыстың болғанын күтіп отырмын. Тағы да болса екен деймін, өз басым, жеке өз басым. Қардың болғанын, осы бір аяздардың болғанын өз басым қалаймын, себебі қыс сонымен өзінің мезгілімен ерекше. Егер де қыста қар болмаса, қыста боран болмаса, аяз болмаса, оның несі қыс? Сондықтан да әр нәрсе өзінің уақытымен, бірақ та енді көктемге аса қатты асыға қоймайды екен. Да, ну на самом деле каждое время года прекрасно по-своему, везде есть свои какие-то забавы, приятные дни, и нет, как говорится, у природы нет плохой погоды, нет плохого времени года, зимой тоже есть интересные зимние забавы, зимние виды спорта, где можно отдохнуть, насладиться зимней стужей, но также весна все-таки уже на пороге, это чувствуется. Мое любимое время года, например, это весна. Я очень люблю, когда все просыпается, начинаются теплые деньки, теплое время года уже, распускаются цветы. Весной кажется, что все просыпается, оживает. И такое интересное, приятное чувство теплоты. Рахат, твое любимое время года? Мен сүйікті мезгілім қыс. Енді білмеймін неге екенін, себебі бәлкім туған күнім болғаннан шығар, туған күнім қыста болғаннан шығар. Бірақ та қыс кезінде барлығы аппақ қарға оранып, жақсы бір кейіпке енеді, жақсы бір әсер қалдырады. Серуендеудің өзі бір кәдімгі жанына жақын, бір жүрегіне жылы тиеді, мен үшін қыста серуендеген. Және де аязды күндері микробтар өледі, сол үшін маған ұнайды. Егер аяз болмаса, қыс болмаса, онда білмедім, бір аурулар, микробтар көбейіп, себебі қыста өледі ғой төменгі температурада. Сондықтан да сол үшін бір маған қыс ұнайды жеке өз басым. Бүйтіп міне артымызда көрініп тұрғандай аппақ қар, ағаштар қарға оранып бір ұйықтап жатқан кезі секілді. Жақсы бір мінекей мұз қатып тұр мына жерде Шыршаға. Бұның өзі бір жаңа табиғаттың өмірге келуінің алдындағы ұйық секілді болып көрінеді. Сондықтан да мен үшін қыс мезгілі ерекше десем болады. Да, на самом деле, мне тоже день рождения зимой, но я как-то полюбила весну. Но, как говорится, весной погода часто бывает обманчивая, и кажется, что на улице тепло, светит солнышко, все одеваются легко, но потом многие болеют, и действительно, как Рахат уже отметил, что зимой из-за сильного мороза все микробы умирают, люди укрепляют свой иммунитет, а в весеннее время, наоборот, люди как-то больше болеют. Но несмотря на время года, несмотря на плохую или хорошую погоду, одевайтесь теплее, берегите себя, берегите свое здоровье, укрепляйте свой иммунитет. Мы находимся в прямом эфире, ближайшие 90 минут будем с вами на связи, попытаемся поднять вам настроение. Я напомню, номер нашей студии 54-39-04, звоните, мы будем рады слышать ваши звонки. Можете поздравить своих близких с каким-нибудь праздником, днем рождения, просто передать привет или пожелать хорошего дня, мы с удовольствием с вами побеседуем. Я қадірменді көрермендер, әріптесім айтқандай, әрдайым жылы киініп жүріңіздер, денсаулықтарыңызды күтіп жүріңіздер, күтініп жүріңіздер, дәрумендерді пайдаланып, осы ішіп, толықтай денсаулықтарыңызды, иммунитеттеріңізді қалыптастырып жүріңіздер. Себебі сіздердің денсаулықтарыңыз, сіздердің көңіл күйлеріңіз біз үшін өте маңызды дегіміз келеді. Сіздер аман болсаңыздар, біздің де еңбегіміздің жанғаны, жұмысымыздың нәтижесі деп білеміз. Олай болса, әріптестеріміз дайындаған қызық тайдар бар. Тарихтағы осы күн дейтін соған бір сәт зер салайық. Бүгінгі күн тарих бетінен өшпейді.
күніміздің қандай маңыздылыққа ие? Назарларыңызда ақпан айының бірінші жұлдызында тарихта болған оқиғалар тізімі. 2007 жылы сингапурлық инженерлер автокөлік кілтінің қызметін атқара алатын бірегей ұялы телефон жасап шығарды. Осындай қызметті ойлап тапқан автокөлік иесі ұялы телефонның көмегімен машинасын ашып жауып қана қоймай, машинаның қайда тұрғанын біле алатын, қажет болған жағдайда барлық маңызды электр желілерін толық өшіріп тастай алатын бірегей құрылғыны ойлап тапқан. Бұл телефонды жасап шығарған инженер Кэрри Уидің айтуынша, көлік құралының қожайыны тәуліктің кез келген мезгілінде телефонмен SMS сауал жіберіп, немесе интернетке қосылып, көлігінің орнында тұрған-тұрмаған анықтай алады. 2001 жылы Петропавл қаласында Асыл Мұрат архимедени ғылыми әдістемелік орталығы құрылды. Орталықтың негізгі мақсаты солтүстік Қазақстан облысының атақты адамдар туралы мәліметтер мен материалдар жинау. Асыл Мұрат 90 би, Қожаберген жырау, белгілі ақын Баймағанбет Бестөлен туындыларын, көрнекті жазушылар Сәбит Мұқанов пен Ғабит Мүсіреповтің мерейтойларына арналған шағын сувенирлік кітаптар, ақын Мағжан Жұмабаевтың жыр жұлдызы деп аталатын сувенирлік өлең жинағын әзірлеп жарыққа шығарды. 2005 жылы Израильде қазақ киносының күндері өтті. Қазақ киносын таныстыру үшін Израильға қазақ фильм өкілдері және бас директоры Сергей Әзімов бастаған танымал қазақстандық режиссерлардан тұратын делегация барды. Тель-Авив, Хайвай және Иерусалим қалаларында қазақ киносы күндерінің салтанатты ашылуы өтті. Режиссер Сатыбалды Нарымбек семей ядролық полигоны маңында тұрған адамдардың тағдыры туралы баяндайтын «Қыз жылаған» фильмін таныстырды. Қазақстандық кино түсірушілер Израильға түрлі жанрдағы 6 фильм апарған. 2006 жылы алғаш рет қазақстандық жігіттер квартетінің лазерлік дискісі мен магнитті таспасы шығарды. Ерке қыз деп аталатын жинаққа 16 ән енді. Оның арасында Бақытжан Алдияр, Болат Оразымбетов, Ержан Серікбаев, Ибрагим, Иса, Кенжебек Әбдікерімұлы, Мұхтар Қуандық және тағы басқа композиторлардың шығармалары бар. 2011 жылы Алматыда 7-ші қысқы Азия ойындары аясында орталық көрме залында Алматы қаласы әкімдігінің қысқы Азияда ойындары 2011 дирекциясы және көркем сурет көрмелері мен аукциондар дирекциясы ұйымдастыруымен «Тағымдылық бірге өмір сүру өнері» атты фото өнер көрмесі ашылды. Әнші, композитор, Қазақстанның халық әртісі Роза Бағланов атында Қазақ концерт мемлекеттік концерттік ұйымының Алматы қаласындағы филиалының әртісі Алтынбек Қоразбаев дүниеге келген. Бүгін ерекше композитор 76 жасқа толуда. Сондай ақ Қазақстандағы бірінші денеден тыс ұрықтандыру лабораториясы Экомед. Экомед емханасының негізін қалаушы репродуктолог, эмбриолог, биология ғылымдарының докторы Салтанат Байқошқарова дүниеге келген. Құрмет орденінің иегері бүгін 64 жасқа толуда. Каждый день, на самом деле, это какая-то история, и как, так или иначе, историю все-таки пишут люди, граждане, в прежде очередь, это граждане своей страны. И вот сейчас очень радует то, что нынешнее поколение продолжает писать нашу историю. На примере, хотела бы рассказать, на примере нашей землячки Улпан Джумабек, которая попала в финал конкурса X-Factor, и вот буквально уже в эту субботу состоится еще один этап голосования, поэтому предлагаем поддержать нашу землячку, проголосовать за нее и пожелать ей удачи в финале. Әрбір күн өзінің жеке тарихымен ерекше, әсіресе тарихты жасайтын әрбір өз елінің азаматтары. Осы бір азаматтарымыздың бірі облысымыздағы тарихты жазып жүрген, бұл да бір тарих десек болады. Олпан Жұмабек сынды жерлесіміз X-Factor жобасында келесі кезеңнен кезең-кезеңге сүрінбей өтіп, енді алла қалап барлығымыздың қолдауымызбен келесі кезеңде өтіп, топ жарады деген сенімдеміз. Сондықтан да қадірменді ағайын, құрметті Қостанай облысының тұрғындары десек болады. Баршаңызды Олпан Жұмабекке осы сенбі күні сағат 19:00, яғни кешкі 7:00 барлықтарыңызды бір атаның баласындай, бір адамдай дауыс беріп,
жерлесімізге қолдау көрсетулеріңізді сұраймыз және де кеңес береміз. Біріккенде бірде жеңілмейміз мүлде дейді. Сондықтан да әрдайым жерлестерімізге қолдау білдіріп, бар екендігімізді көрсетіп, жақсы бір іс қылсақ, оның өзі нұр үстіне нұр, гүл үстіне гүл емес па? Мінекей өзіміз ойлап барсақ, X-фактор байқауында қостанайлық әртіс жеңіске жетті десек, қандай бір кеудемізде мақтаныш кернейді. Алайда Ұлпан Жұмабекова бұндай бір қатысуының өзі бір жеңіс десек болады. Себебі енді кәсіби маман болмаса да, кәсіби біліктілігі бар әншілермен терезесі тең деңгейде өнер көрсетуі, ән шырқауы оның өзі бір ерлікті, мықты бір күшті талап етеді. Осы Ұлпан шығармасындай атты да келіп тұр. Ұлпандай апамыздың қасиеті, осы ерлігі, мықтылығы жерлесіміз Ұлпан Жұмабекке де сінсе екен, осы атына заты сай болса екен деген үміт бар. Сондықтан да қадірменді көрермендер, барлықтарымыз дауыс беруді ұмытпайық. Да, на самом деле любая музыка и музыка в целом очень прекрасна. Музыка всегда успокаивает на фоне стресса, постоянной рутины. Живая музыка успокаивает еще больше, когда ты... Я, например, никогда не умела петь красиво, но всегда хотела научиться. И когда я слышу, что у кого-то такой чистый, красивый, по-настоящему звонкий голос певца, мне безумно это нравится, я готова слушать это вечно, ну, потому что это красиво. Музыка, в первую очередь, это такая душевная пища, и когда ты слушаешь музыку, ты успокаиваешься, мысли отключаются, отключаешься от ежедневной рутины и чувствуешь душевное умиротворение. Я осында кереметте әндерді шырқап жүрген Ұлпан жерлесіміз, Ұлпан Жұмабек, осы Қостанай өңірінің Әулиекөл ауданы Қазанбасы ауылынан екенін айта кеткен жөн. Себебі осы бір Шоқандай тұлғаны, Сұлтанмахмұт Баймағанбетовтей тұлғаларды тудырған киелі Әулиекөл жері бүгінде таланттарға өте бай. Сондықтан да киелі де құтты өлке, таланттарға жүкті өлке десек болады. Дуэт бұраны да айтсақ болады. Осы Әулиекөл ауданы Құшмұрын ауылынан шығып атқан таланттар. Сондықтан да жерлестерімізбен мақтанамыз, жерлестерімізді мақтан тұтамыз. Ал енді ән туралы айтып жатырмын. Тобылтынысына не жетпейді енді? Песня. Ән жетпейді. Сондықтан да қадірменді көрермендер, назарларыңыз экранда болсын. Әсем әнге зер салайық. Сұрайды бақыты үшіндер бақсын айды шанарым өп-мөлдір жақсы жайлы қырғыздың қызысың ақшырайлы сәулесін көрейік жаңа таңнан іргесін қалай ағақ отауды бір туған қос халықты бауырына жинайық Алатауды шалғызымсың шалғызыңмын аяулымсың аяулыңмын сен мені түсінген жалғызымсың аярымсың, аярымын
жүрегім үндесе де. Бір-бірін шын сүйген екі ғашық, сезімнің күші мен күн кешеді. Сен мені түсінген жалғызымсың. Сен мені түсінген жалғызымсың. Сен мені түсінген жалғызымсың. Я қадірменді ағайын, кереметте әсем әнге зер салдық, көңіліміз де көтеріңкі болып қалғаны сөзсіз. Ал енді бүгін мінекей шығармашылық туралы айтып жатырмыз, ән туралы сөзді қозғап жатырмыз. Енді қонағымыз да сәйкесінше осы тақырып төңірегінде болмақ. Бүгінгі тобыл тынысы бағдарламасының аты затына сай тобылдықтар немен тыныстап жатыр, қалай тыныстап жатыр дегенде, ең алдымен бүгінгі қонағымыз туралы айтатын боламыз. Осы Оразбек Ғалымов дейтін ағамыз бүгін 60 жасқа толып отыр. Туған күні, думан күні, енді ол да бір бекерден бекер адам емес, себебі тобыл тынысына кез келген адам келе бермейді. Шығармашыл тұлға өзінің 8 қырлы бір сырлы жігітке жет өнер аз, 70 өнер көп емес дейді. Сондай жандардың бірі және бірегей бүгін эфиріміздің төрінде қонақта болмақ. Сондықтан да қадірменді ағайын, барлығымызда енді шамалы бір үзіліске беріп Оразбек ағамызды ортаға алсақ дегіміз келеді. Сондықтан да назарларыңыз экранда болсын. Сәлден кейін сіздермен қайта қауышамыз. Мен қайдан өзімді өлген жердің бетінен таба аламын. Көгіңнен жасалған көрпеңді сағынғанымда еске аламын. Қаланың шамдары жарқыра, түрлі түспене тұрғанда жаны. Көмілде ауылым арқыра, шырағым жақтай бәрінен жары. Yeah.
айдан өзіңді өлкені жердің бетінен таба аламын. Көгімнен жасалған көргенді сағынғанымда еске аламын. Қадірменді көрермендер, өздеріңіз көріп отырғандай, монрет естігенші бір лет көр десек болады, немесе біздің жағдайда монрет айтқанша бір лет есті дегіміз келеді. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы Оразбек Ғалымов ағамыз. Қош келдіңіз эфирға. Рахмет. Мінекей эфирдің басын осылай әнмен бастап жатырмыз. Оның өзі бір жақсы бастама деп білеміз. Жақсылықтың енді жалғасы болған осы бүгін мінекей сіздің сонымен осы туған күніңіз, думан күніңіз құтты болсын. 60-қа келіп жатсыз, 60-ты көріп жатсыз. Енді бәрінде көрдіңіздер, бәрінде бердіңіздер. 60-қа келсек екен енді біздер деп кешегі шайырлар шылап өткендей, 60-тың аңсарына шығуыңызбен құтты болсын дегім келеді. Рахмет, бауырларым, ботақандар, рахмет көп-көп. Мынау жақында өмірден бір көп болған жоқ, бауырым кенеттен өтіп кетіп, шамалы көңілім болмады, көңілім қойым соқпай. Сосын баян ұстаған маған көп болды енді, ән айтпаған маған біраз болпады. Бірақ енді мынау біріншіден шақырып жатқандарыңа елеп, 60-қа келдіңіз деп құттықтап шақырғандарыңа көп-көп рахмет айтамын. Алла разы болсын. Бұл да бір өнерде жүрген адамдарға бір үлкен құрмет қой енді. Елеп шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Мынау енді жаңағы орындалған ән керемет лирик композитор ағамыз Қалибек Дерсұлтан ағамыздың бір керемет әні енді. Өзім жақсы жүрегіммен орындап жүретін әндердің бірі деп айта аламын. Енді өзімнің былай творчество деп атады ғой, соған келетін болсам, шығармашылық, иә, шығармашылық келетін болсам, мен енді өнердің саласында жұмыс істемеймін.
істеуге болатын еді. Бірақ өзімнің енді жастық болдым ма кезінде сондай бір өнер жолына келуіме бір өзім сондай реті келмеді енді. Бірақ бала кезімде өзі бүгін есептеп отырсам, Аллаға шүкір өнерде жүргеніме, жаңа тиіп қашып жүргеніме, қолыма осы домбыра баянын ұстап жүргеніме атта 53 жыл болды. Жалпы өнер үлкен өзі кішкентайымнан бауырына салып өсірген атам мен әжем қолымды өстім, бауырымда сол кісі атам домбыра шертетін кісі еді. Ән салатыны барды, бірақ көрсетпейтін. Әкемнің інісі Серікбай деген кісі, тәтей дейтінем, марқұм болып кетті ол кісі. Сол кісі мықты баянист, домбырашы, сондай той томалақта жүретін әнші кісі еді. Бірақ ол кісі басқа салада жұмыс істеді, есепші болды. Бірақ сол кісі тәрбиеледі кішкентайымнан. Бірақ бірінші класқа баратын кезде сол 5 жасымда ма атам сол Молдабай деген әнді алдына тұрғызып домбырамен пенелерін бастап үйретті. Сосын арғай өзім алып кеттім. Одан кейін енді айтады ғой, енді әлгі мынау жақсы өнерлі палуанның күшті азамат өнердегі жүрген азаматтың жүлде алып жатса абыздан сұрайды екен. Ананың барып түп нағашысын сұра, болмаса ұстазы кім деп сұрашы деп. Сондықтан менің өте өнерге қанат қағуыма себепкер болған мықты ұстаз және де мықты музыкант мынау марқұм Болат Қамзин ағамыздың туған жиені болып келеді, Қапанова Бақытжан деген апайым. Аллаға шүкір 70-ге толды ғой, осы тоқсанайда ұстаз қызмет істеді, қазір зейнеткер. Сол кісі бірінші класстан бастап осы баянымен ұзын құлақ сұр қоян деген әнімен бастады. Содан міне 53 жыл ән салып домбыра, осы баян, эстрада ойнадым. Ауылдық жерлерде, аудан көлемінде, әскерде де эстрадада ойнадым. Одан бертін келе ақиқ ақын Қонысбай Әбілов ағамыздың қасында жүрдім. Ол кісіден тәлім тәрбие алдым енді. Одан кейін арқалықта Торғай облысы кезінде тұрдым. Көп жақсылармен жүрдім. Солардың ауыздарына қарап еліктеп өстім. Той томалақ өткіздім. Керемет сондай бір жылдар болды. Сол той томалаққа қатысып жүргеніме де бір 30 жылдан асты енді. Өзім 30 жылдың артық шопыр болып жұмыс істедім. Жүргізуші болып. Бірақ осы өнерді қоса алып жүрдім. Енді біреулер кейбіреу айтады енді, баянды былай тартпадың, былай тартпадың. Бірақ енді мен кәсіби музыкант емеспін, бірақ өзімнің осы Алланың берген қасиеті, өзім инструменттер ойнай беремін. Барабан, гитара, домбыра болса болмасын, баян жаңа айттым ғой, бір ақ үйреніп алған баянды. Сондай, енді Болат ағаның көзін көрдім, марқұм Бақытжан ағам, Қалибек ағам, Алтай ағам, анау Ғалымжан ағайлар, Болат деген ағаларымыздың бәрін сол қасынан еріп жүріп, сол кісілердің ауыздарына қарап жүріп еліктеп өстім десем болады. Енді сол кісілердің әндерін есептегенде жалпы бүкіл орыс тіліндегі өзбек, қырғыз, татар, башқұрт тілдеріндегі әндердің біразын бәрін есептеп отырсам кеше 200-ге жақын ән біледі екен. Эстрада жанрында да жаңағы кезіндегі әлгі Мигуле, Юрий Антонов деген кісілердің әндерін қазір жатқа айта беремін. Любойын қазір айт десең айта беремін. Бірақ енді оған уақыт аз, маған жалпы бір күн керек те оның. Әрине. Сондықтан енді өміріме Аллаға разымын, Алла маған осындай бақыт берген. Ешкімнен оқымады қалдың, бүйтуің керек еді деген адамдар айтады, бірақ осыған да шүкіршілік етемін. Өздерің бүгін шақырып жатсыңдар. Кешеден бері міне өзім қазір халық шығармашылық орталығында жұмыс істеймін. Дәмір Елтайбеш Қалқайып деген кісі бастығымыз, өнерде жүретін сол халық шығармашылық орталығының бастығы. Сонда денсаулығыма байланысты күзеттемін, бірақ сол менің өнерімді біліп бағалап жұмысқа алды. Күзетіп білесің ғой, сосын концерттерге қатыстырады. Осы кешеден 2-3 күн болды, міне өздеріңіз бастап сол кісі жағалай осы газет бәрі шулап звондап жатыр. Рахмет, Алла разы болсын бәріне. Әрине. Енді жақсылығын айт, нұры тасысын дейді. Осы енді сіздерді, осы өнердегі ағаларымызды осы халықтың алдымен таныстырмағанда кімді таныстырамыз? Сондықтан да енді өнеріңіз үстем бола берсін дегім келеді. Жалпы енді өзіңіз айтып жатсыз, ұстаздарым мықты болды дедіңіз, ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді. Өзіңіздің қандарыңызда бар қасиет, жаңағы нағашыларыңыз бар дейді, алма ағашынан алысқа түспейді дейтін де сөздер бар. Сондықтан да осындай қасиеттерді бойыңызға жинаған міне өзіңіз бір сондай болып тұлға болып қалыптастыңыз жалпы. Ал енді сұрақ, осы өнер, шығармашылық тұлға дегенде ойыңызға не немесе кімдер түседі өнер деген ұғымда? Өнер деген ұғымда жалпы өнер адамдарының өзі жолдары ауыр болып жатады, бірақ сол кісілердің үстінде бір костюм жүрсе де өмір бойы ол кісілердің тастап кеткен бір әннің өзі
мысалы. Неге мұрат, неге тұрады? Сондықтан әннің есесі бар, есері бар дейді ғой. Қазіргі әндерді кешіріп қойсын, қазіргі әндердің не сөзін түсінбеймін, не әні ойымда қалмайды. А бірақ бұрынғы сол анау Шәмші ағаларымыздың, оның Болат ағамыз, өзіміздің ағаларымыздың әндері мен енді бір күнде көңілім жаттап аламын да, сосын айтып кетемін ары қарай. Сосын ол әнді ұмытпаймын. Ұмыту мүмкін емес те. Сондықтан енді өнер адамының шығармашылық енді арасында көп жүрдім ғой. Ол кісілердің енді сөзбен айтып жеткізу қиын. Ол бірі өзім ғой. Біз шамалы нәрсе ренжіп қаламыз, шамалы нәрсе тез қабылдап қаламыз. Бірақ біреу бір қол шапалақтап өздерін сәт құрметтеп соған нәзік ырза болып қаламыз. Сондықтан бұл әлгі айтады ғой, ақын адамның қалтасы тесік болады деп. Байлық болмайды. Яғни ешқандай неге қызықпайды. Өнер адам солай болады, қарапайым. Сондай жұмсақ жүректі бала сияқты жылақ қоятын кездер болады мысалы, сонда дұрыс па? Сондықтан өзім мысалы қазір 60-қа келіп қалдым, кейде үйде отырғанда баян ұстап ән айтқан кезде кейде жылақ қоямын, жүрек әсер етеді. Сондықтан өнер адамын енді былай сипаттап, біреу айтады ол кісі әнші ғой, бірақ мінезі не дейді, бірақ енді сол алла тағала сонда жүйрік атқа мінезі болады дейді, дұрыс па? Иә, үндемегеннен бәле шық, ештеңе шықпайды дейді. Жаңағыдай айқайлап аса салып жүрген адамның бәрі шығады деп айтады ғой. Мысалы енді телевизордан қарап отырсаң, сол ақын ағаларымыз, сазгер ағаларымыздың өмірінен былай кейде бір деп жатқан кезде бұзық бала болған, мектептен қашқан, оқуға қатыспаған деп айтады ғой. Сонда сондайлар. Міне осы орайда мен Әзілхан Нұршайықовтың бір сөзі бар осы орайда. Мінезділік екі дүниеге ғана тән дейді. Біреуі тума талантқа, екіншісі сұлу қызға дейді. Қалғанның бәрі қыңырлық дейді. Дұрыс. Сондықтан да осы енді осындай шығармашыл тұлғаларды да енді өзіміз де осы олардың ортасында жүрміз, көріп жүрміз, ағаларымыз бар. Сондықтан да енді сіздің айтқаныңызға жаңағы сөзімнің тұздығы болсын дегенім ғой. Ал жақсы енді айтып жатсыз, бұрынғы әндер есте қалады, шамалы өзінің бір тебірентері бар дейді. Несімен ерекше, қандай айырмашылығы бар? Енді біреулерге айтады, аға ол енді қазір жастардың заманы ғой, жастардың дәуірі жүріп тұр дейді. Мүмкін енді кезінде баяғыда біздің кезімізде анау Ермек Серкебаев ағаларымыз өлең айтқан кезде біз мән бере бермейтінбіз, дұрыс па? Бірақ әкелеріміз, аналарымыз айтатын, ол керемет деп. Бірақ енді ол әндер ерекше болатын. Ол әндерді айтамыз. Бірақ енді қазіргі әндерді білмеймін енді. Композитор көп, ақын көп, сөздер түсініксіз, мен білмеймін, айта алмаймын. Біреуге қазір намысына тиіп кетуі мүмкін. Бірақ енді өзімнің алдындағы ағаларымның жаңағы өзі айттың ғой, Бақытжан ағам, жаңағы Ғалибек ағам, Болат ағаларымның енді ол кісінің әндері мен үшін енді бір биік шың енді. Ол әндерсіз мен ешқашан енді білмеймін. Мысалы Қонысбай ағамыз, Әбілбай ағамыздың Бала махаббат деген әнді кезінде ауыр болған, 8 оқып жүрген жазғанда бала ғой, қысылып ешкім айтпайған, ол әнді ұрлағанда біреу Жезқазғаннан айтып жүрген. Одан бертін келе Алматыда Стамғазиев ана Рамазан ағамыз басқа түрмен айтып жүрді. Одан кейін анау жаңағы кім Қуандық Рахым деген бауырымыз ол бұлдырып айтып жүрді. Соны Қонысайдың тірі кезінде мен айттым, аға мынаған бірдеме десеңізші десем, ботам қайсысымен алып барса беремін, ол шаршадым мен, көрдіңіз ба? Сондықтан әнді бұзып айту өте ауыр нәрсе. Сосын өзімнің мен бір өзімнің ұстанымым, мысалы композитор маған ән беретін болса, мысалы ағаларым біреу, мен ол әнді алғаннан кейін бір екі күнде жаттап аламын, бірақ баянға салып айтып жүремін да, сосын әбден нығыздап, сосын композиторға звондаймын, аға мына жері мынандай ма, мынау сөзі мынандай ма деп, бір немесін бүлдіріп аламын деп біртүрлі дірілдеп солай қорқынышта жүремін. Әбден осы дұрыс, осы жерге айтқан дұрыс деген кезде бар, сонда бар ол әнді арқай орындаймын. Мен енді өзім осы эфирде отырмын ғой, біраз жерде айтып жүрмін, ютуб ютубтен көп кірмеймін, бірақ айтып жүрмін, бауырларым әнді бұзбай айтыңдаршы. Композитордың тірі болған кезінде де сұрауға болады ғой, сотқа барып сұрап, жоқ алады да ұрып жібереді. Мысалы мен Бақытжан ағайдың қазір орындайтын әнім киелі топырақ деген, сол әнді ағай тірі ғой, сөзін жазған Болат Молдашев деген кісі тірі, жоқ алады да қалай болса орындайды, ағай ренжиді біріледі, анау менің әнімді не істеген. Мен енді сол әнді орындаған кезде сол жаңағы маған Алматыдан бір ағамыз айтады, Оразбек, сен өзі Бақытжан ағаңа көп еліктейсің ба, Қалибек ағаң екеуіне біртүрлі мимикаларын келтіресің. Ол бір жағынан өзім менің енді анау бір пародия жасайтын өнерім бар да кезінде, сосын той басқарып жүрген образға кіремін жаңа, сосын әндерді қалай орындаса солай орындаған кезде мүмкін ағамыздың айтқанына соны еліктеймін. Бақытжан ағаның
Төпірегін деген сондай бір нәзік сөздер кетті, бір керемет. Сол-сол өзіміз жаңа әнді ағайдың записын өзін ойнап отқында, қарап отқында үйренген жерлерім бар. Сондықтан соны орындап берейін. Ал енді аға жада, я өте орында айтып отырсыз, жаңа эфирдің басталып, жақсы бір әнмен бастадық, енді сусынына қанбай отырмыз. Мен өзім осыдан шыққаннан кейін бар ғой, бір түрлі бір орта жолдан жаяу келгендей боламын мен. Бір ағында уақыттың аты бар. Сабыр бер жүрегіме бұлқынған сенің өртіп тұрсаңдарың сұртылған көне торғай өртылғанға сүйсінем келген сайын қараймын да сұртыңнан астақта батың әлі баршаңды шақырады дарынның қайнар көзі Шапанын жабайын киемісін бір ұс топырағын тұмарым бар айналайын торғайын киелісін асқақта батын әлі баршаңды шақырады тарының қайнар көзі торғайдың атырады өсірген қоспай керек киені топырағын бұл күнде айналған атаңызға Ахмет пен Міржақып ортамызда ақтаңдақтың бар сырын ашып берген қасиетті торғайы Астақта батың әлі баршаңды шақырады Дарының қайнар көзі торғайдың атырады Өсірген қоспай керек киелі топырағы Астақта батың әлі баршаңды шақырады Дарының қайнар көзі Ой, бәрекелді, мінекей өзіңіз жырлап отқан торғайды жалпы айтады ғой. Торғайдан екі жігіт келетін болса, біреуі әнші, біреуі палуан дейді. Сондықтан да мінекей әншінің бірі сіз болып отырсыз. Маржанның терем жасырын ағады өмір асығып, тарамда тарам жолдармен тарыдай кеттік шашылып дейді. Торғай облысын білесің, бауырым, бір жапты, бір ашты, бір жасаудан кейін. Қостанай, Астана, Алматы, жан жаққа тарадық қой. Кейде бір тойтомалақта осы әнді айтқан кезде, жасыл қойған кісілер. Қарақ болсаң серкілдеп жылап отырады. Елді жер сағынады. Әрине торғай, тобыл торғай. Бірақ әркім өскен сайын, мысалы туған жерін, кіндік қан тамған жерін сағынады. Мысалы өзімді бақытты жанмын деп есептеймін, айтып кетейін эфирде. Менің туған жерім Шилі Кеңшарының қасындағы Балдай деген керемет жерде дүниеге келгем. Бірінші ақпан күні Серікбай Оспанов ағамыз бар ғой, ақиқ ақын. Сол кісінің туған жері мен де туған. Қафу Қайырбеков ағамыздың балалық шағы өткен жерде Шолаңда балалық шағым өтті. Сондықтан Серікбай ағам айтады, сенің әнші болмауың, менің ақын болмауым мүмкін емес деп. Сондықтан Аллаға шүкір. Иә, осы талай таланттарды тудырған Торғай өлкесі енді мінекей таланттардың ортасы болып отыр ғой жалпы. Өте керемет, жалпы жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, ер жігіт арқасын туған еліне, табанын туған жеріне тірейді. Өте дұрыс айтасың. Сондықтан да мінекей әр адам өзінің осы сіз секілді туған жерін біліп отырса, қайдан шыққанын айтып отырса, оның өзі бір тарих, оның өзі бір болмыс десек болады. Сондықтан да аға енді мынау баянымызды ала тұрып, шамалы бір сұхбатқа келетін болсақ, баянымды тәшеш қойыңыз. Баянын айырылмаймын десе. Бүйтіп мына жерге қарай қояйық, көрініп тұрсын барлық көрермендерге. Ал енді аға осы өнер саласында жалпы көбісі айтып жатады, өнер
біреуі айтады, мысалға, өнер тума талант дейді, біреу өнерді осы бір уақыт өте келе туындайтын дүние дейді. Мысалы, әншілік саласы болсын, ән айту болсын, ақындық болсын. Жалпы өзіңіздің пікіріңіз қандай? Өзім туралы ма? Енді жаңа айттым, бала күнімнен, өз кішкентай кезімнен сол жаңағы бойымда бар қасиет, атам білді, бірақ айтты, алдын алып отырып, домбыра үйретті, әй, көлеңкемей, өмір бойы бірақ байыма өтесің деп. Сол сөз әлі құлағымда. Неге айтты десем, енді осы күнді түсіндім да, ақынның қалтасы тесік деген. Енді өнер адамын айттым ғой, Шәмші ағамызды айтады ғой, бір костюммен кетті деп, бірақ қаншама мұра қалдырған. Енді өнер адамы, өзім енді ойлаймын, осы кейде өзім ойлаймын, бала кезде, школда отырған кезде, ол кезде телевизордың қазіргідей әншімен нелерді насихаттамайды. Сауыншы, механизатор, шопан, шопырлады, насихаттап, 5 жылдықта мынандай жетістікке жетті, мынандай еңбек ері, мынандай қызыл ту орден алды деп атады. Сол кезде соған қызығып, сондай бір тәрбие, сол кісілер еліктеп, сосын көшеде трактор кетіп жатса, сол тракторды қарап қызығып отырамын. Школдан келгенде фортпен лақтырып жүріп, бөле ағаларым болды, солардың тракторына мініп алып түспей, кешке дейін сонымен жүретін. Содан сол мамандық таңдап шопыр болдым өмірім, бірақ дей тұрғанмен әрнесе Алланың қалауымен болады ғой, бірақ жаман болған жоғым. Өйткені жұрт айтып атады, Оразбек, жаман болған жоқсың, ел таниды. Өзім былай сезем, ел құрметтейді. Енді бәріне жақпайсың, бірақ мысалы анау Мұрат Нағашбай деген бір бауырым бар, бізді істейді, білесің, асаба алаңын жүргізген. Сол жігіт хабарлаған концерттерді айтады, Оразбек ағамыз халықтың ықыласын бұрын алып қойған кісі деп. Әлгі біреу айтады ғой, сен оқығаныңда, Алматыға барғаныңда сен халық әртісі болатын ең дейді. Бірақ ол нәсіп етпесе де халықтың ықыласы. Мысалы, сондай дәрежеме жетпесем, ондай бір не болмаса, бүгін сенде шақырармын не шақырмас бен. Не көп гитарамен баян тартатын адам көп қой. Бірақ соның ішінде осылай деп, мына ағамыздың өнері деп шақырғандарына мен өзім сондай атақ алдым деп те есептейді. Әрине, ең басы. Өйткені мынау мықты композиторлар, мықты әншілер, Орекен, сен осы менің ғам сен айтсыз, Орекен сен айтқа айта алмайды дейді. Мысалы, Алматыдағы қазір Жұбаныш, Ақбота Керімбеков, Саят Медеев, сол сияқты көп әншілерді жұлдыз қылған Бағлан Омаров деген композитор менің музыкантым болды. Роза Рымбаевадағы Руслан Бутабаев деген менің музыкантым. Тойға барады да, арқалықта болды олар. Асыл Жыңғылбаев деген досым мықты музыкант. Сосын Ағабек Донбаев деген Шардарада Дүмпұлтараның бастық директоры мықты музыкант, арқалықта оқып бітірді, бірге жүрдім. Сон біреу сенеді, біреу сенбейді. Бірақ солар менің кәдімгі, мен асаба болып тойда жүрем, олар ара жүріп жасап, жүріндер шығарады. Ал енді осы жалпы айтып жатсыз, өткеніңіз туралы айтып жатсыз, бірақ та енді айтарым, өткеніңізге сыншы көп, алайда сабақ дене сәтімен. Өте орынды айтып жатсыз, енді атақ дейтін ол халықтың ықыласы емес па? Бауыржан Момышұлының өзі осы совет үкіметінде өзінің халық батыры атағын алмағанда тәуелсіздіктен кейін алды. Ол ең бастысы атақты тұрған ешкім жоқ, ең бастысы халықтың пейілі, халықтың көңілі десек болады. Қадіріңіз бар болса далада да дабырлап сөйлейсіз, қадіріңіз жоқ болса үйде де сыбырлап сөйлейсіз. Сондықтан да мінекей біздің осы бір тобылдықтардың осы бір мейіріміне бөленіп осылай ортамызда жүргеніңіздің өзі бір бақыт. Мінекей, өзі дұрыс айтасың. Ол әлгі сылдырлап таққанменен ұстап жүрген емес, ықылас, халықтың ықыласы. Мен өзім халықтың ықыласын сезем. Өйткені осы күні звондайды біреулер, Оразбек деген шексің ба, сырын айтататын ба, домбырамен бөл, сен осы бір балам тойып жатыр, соған кеш, тарсылдақтың керегі жоқ дейді. Халық біледі уже, бұрынғыдай емес қой. Сондықтан да енді аға эфирді өз бәресіне жетуге шақ қалды. Енді сізден бір гитарамен, баянмен естідік, енді гитарамен. Мынау гитара кезінде бала кезімнен ойнадым ғой, серігім болды. Сосын мынау бір күні телевизордан қарап отырдым да, қарап қалдым. Ой, 12 струналы гитара керемет қой дедім. Балам, өзім ұл балам қолымда тұр. Құлағы шалып қалған ғой, сол осы гитараны маған 60 жасыма сыйлы тартты. Ай, бәрекелді. 12 струн гитара бұл. Сондықтан мынау Айналайын Торғайымның авторы керемет композитор Алтынбай ағамыз бар, сол кісінің бір жақсы керемет әні бар, соның орнында бірейін. Жадымдасың дедім. Айтылмаған сырларым көп қой менің, жүрсем далыс жадымнан кетпей қойды. Өзің едің сыйлаған жүрегіме махаббаттың шуақты көктемдерін.
Жалыма, сен келесің. Сәттер болсам, жабығатын. Мәңгілікке қал делесім. Айым менің жадымдасың. Кетсең дағы аяулым, сен мұңайтын. Есіміңді жүремін ән ғылайтып. Кетсең дағы аяулым, сен мұңайтып. Есіміңді жүремін ән ғылайтып. Өткен шақтар есімде асып толы. Болашаққа мұңарқан асық болы. Сағыныш пен ескалам сол сәттерді. Сол күндерге жүрмін мен ғашық болып. Қиялыма сен келесің. Сәттер болсам жабығатын. Мәңгілікке қал делесім. Айым менің жадымдасың. Кетсең дағы аяулым, сен мұңайтып. Есіміңді жүремін ән ғылайтып. Кетсең дағы аяулым, сен мұңайтып. Есіміңді жүремін ән ғылайтып. Жанымдасың, жадымдасың, жанымдасың, жадымдасың. Әрекелді. Кереметтей, бүгін міне тобыл тынысы бағдарламасының көркі кіріп, рені келіп жатқан секілді осы бір аспаптарыңызбен ойнап, жақсы бір бізді де, көрермендерді де қуантып отырсыздар. Енді эфирдің мәресіне, өкінішке орай өз мәресіне жетіп қалды. Енді 60-қа толып жатсыз, 70-тен өтіп, 80-де сеңгірде ақсақал болып, 90-ға тоқтамай, 100-ге бірақ келіңіз. Рахмет, айналайын, рахмет, отақанды рахмет көп. Енді шаңырақтарыңызға шаттығы алып, босағаныңызға бақыт алып, берегеніңізге кереметтей қуаныш кернесін дегіміз келеді. Ал қадірменді көрермендер, енді өкінішке орай бірінші лектің қонағымен берілген уақыт өз мәресіне жетті. Алайда қызықтарымыз әлі алда дегіміз келеді, сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Oh,
салып мен батырды қарадың сен артыңа өзіңді алмай қарадың әттең екен жанарың ұнатқан жүзіңде жастырма жап байқадым бауырап мен алдым ба ғашық боп қалдым ба сөзіліп қараған жігіттің тұр алдында айтты сырымды жасырған қолағында тәтті қылығымды айтты құлағыма Иә, қадірменді көрермендер, мінекей жақсы бір жаңа бір ән болды, кереметтей орындау болды. Енді екінші лектің қонақтарымен, қонағымен танысатын боламыз. Бұл кісі де жайдан жай келіп жатқан жайы жоқ. Сондықтан кітап білім бұлағы дейді. Осы білім бұлағының көзін ашып, жастарға, Қостанай өңірінің тұрғындарына кереметтей бір жаңалықтармен қуантып келіп жатқан жанымыз бар. Бұл туралы Гүлзада айтып кетеді. Да, на самом деле не только музыка является такой душевной пищей, можно сказать, умиротворением для души, но и также книга. И сегодня наш второй гость – это директор областной библиотеки имени Льва Толстого Дюсебаева Дариха Турибаевна. Здравствуйте. Хэрлэкэнс. Как ваши дела? Расскажите, как ваши ощущения? Вы не в первый раз уже находитесь в нашей студии. Какие эмоции? Рахмет, бәрді тамаша. Бүгін өте жақсы күн екен. Осы сіздің... Я благодарна за то, что наш областной телеканал постоянно приглашает нас на свои передачи и освещает наши мероприятия. Ну и сегодня тоже такой хороший повод для того, чтобы пообщаться с жителями нашей области, дать им информацию. Да, на самом деле повод очень важный. Вот не так давно опубликовали информацию, что запустили у вас проект, да, читающая школа, читающая нация. Он в школах, как я понимаю, проходит. И помимо этого еще конкурс для читателей. Очень много слышала призов ценных. Расскажите подробнее, пожалуйста, пусть наши телезрители узнают. Да, действительно, библиотеки страны делают очень много работы для того, чтобы привлекать жителей к чтению, молодежь, детей, взрослое население. Действительно, есть такой республиканский проект «Читающая нация», в школах есть свои проекты. А мы в этом году при поддержке областного акимата, управления культуры Кустанайской области, областная универсальная научная библиотека имени Толстого запускаем впервые в нашей области проект «Охажаний жен». Ну, такой проект у нас, такие проекты уже реализовывались у нас в стране, в Алматинской области, в области ЖПСУ, а в Кустанае впервые мы привлекаем к чтению, цель этого конкурса – привлечение к чтению, поднятие престижа к чтению, ну и для мотивации у нас есть хорошие призы. Этот конкурс будет проходить с февраля по май в три этапа для трех возрастных категорий. В конкурсе могут участвовать дети от 10 до 14 лет, от 15 до 18 лет, от 19 лет и старший возраст не ограничен. В течение вот этих трех месяцев была большая подготовительная работа. У нас есть члены жюри, которые отбирали книги. Мы работали с учителями литературы, школ, с преподавателями кафедры филологии и определились на трех книгах для первого этапа, которые уже сегодня мы книги выставили на сайте нашего конкурса, сайт конкурса ktap10.kz. 10 – это наш Кустанайский регион. И после долгих обсуждений мы остановились на трех книгах на русском языке и трех книгах на казахском языке. Конкурс будет идти на казахском, на русском языке. Регистрация уже идет, и мы регистрацию участников не будем закрывать до 29 февраля. Но наши участники должны до 1 марта прочитать первые книги, потому что 2 марта будет проходить тестирование. И для первого этапа на однозначно и жюри
казахское жюри и русское остановились на книгах Бердибека Сагбекбаева. Ему в этом году 100 лет. Также он вошел в список ЮНЕСКО, в его юбилей. Поэтому на казахском языке наши читатели будут читать книгу «Балалык шакка саяхат». Это от 10 до 14 лет на русском языке. Меня зовут Кожа. От 15 до 18 лет наши участники будут читать на казахском языке книгу. Также вот эта книга, которая для первого этапа. На втором этапе у нас наши дети читают книгу «Имшан» Мориса Симашко. И вторая книга... сейчас я вспомню, скажу. Для третьего этапа у нас выбор Бахкужа Мукая, книга Умрзая для второго этапа, для возраста от 15 до 18 лет, и для взрослых от 19, и кто старше участвует, у нас книга Елюбая Смагула Ахбос. И тоже на этой книге члены жюри однозначно и преподаватели остановились на этой книге. И на русском языке книга Булата Жандарбекова «Саки». Вот эти книги наши участники в течение февраля должны прочитать. Конкурс, как я уже сказала, будет идти в три этапа. Мы после никого не отсеиваем, они все проходят все три этапа. Только после третьего этапа, 11 мая, когда пройдет третье тестирование, мы определяем, вернее, программа определяет тех, кто набрал наибольшее количество баллов. И на тестирование в каждом этапе будет даваться по 60 минут. За это время на 50 вопросов должны ответить наши участники. Те, кто за короткое время и на наибольшее количество баллов вопросов, вернее, ответил, они проходят в финал. Финал у нас будет офлайн проходить. Наши финалисты пишут эссе размышления по трем книгам, которые читались в течение этих трех месяцев. И потом уже жюри читает эти эссе размышления и ставит свои баллы. И по эссе только определяются победители. Также у нас есть поощрительные призы для тех, кто участвует с семьями. То есть за каждого ребенка, который участвует, дополнительные баллы даются. И также у нас есть возможность участникам участвовать и на казахском языке, и на русском языке параллельно. Потому что у нас уже больше 25 человек зарегистрировалось, которые будут участвовать на двух языках. Вообще на сегодняшний момент уже почти 2000 человек зарегистрировалось. Информация разошлась по области. И даже те жители нашей области, которые пока каким-то причинам сейчас находится где-то в других городах, но если у них есть городская прописка, они тоже могут участвовать в нашем конкурсе. Но ограничений участвуют только жители Кустанайской области. Нам звонят из других регионов, можно ли принять участие, нет, только кустанайцы участвуют в этом конкурсе. А вот за какой приз будут бороться книголюбы? Какой призовой фонд? Возможно, места есть? Как это будет распределяться? Вот три возраста, три этапа. Каким призовой фонд? Как да, призовой фонд у нас очень хороший. Мы определили, что у нас будут 6 первых мест. За первые места по 150 тысяч получат наши победители. Вторые места, 12 вторых мест будет, по 100 тысяч получат победители. И третье место, 18 человек по 50 тысяч. Но у нас будут еще поощрительные призы. 4 путевки в детские лагеря наши, летние детские лагеря, республиканские. И 2 путевки в санаторий имени Карабаева, управление образования Кустанайской области. Вот такие у нас призы. Поэтому это для мотивации. Вообще это тенденция мировая, да, что проводят такие конкурсы по чтению. И есть такие хорошие призы. И у нас в Алмате проводили, бизнесмен организовывал такой конкурс. У него там и путевки были на отдых, обучение в вузах и так далее. Но мы пока вот так запускаем. Надеемся, что в будущем к нам подключатся бизнесмены и поддержит наш конкурс. Я, яғни, бәйге берем, жығылған палуанға да адалдығы сезіліп тұрар болса дейсіз ғой. Барлығы құрғолға айтпайды, барлығы да ақшалай сыйлық болсын жаңағы жолдама беріп жатсыздар балалар лагеріна. Өте керемет кітап оқып қана қоймай, сонымен қатар қаржылық жағдайында былай сәлде болса, теңізге тиген тамшыдай болса да көмек бар, иә? Ал жалпы мақсаты қандай бұл іс-шараны ұйымдастырудың?
Ну, я, как я уже сказала, был не чтобы привлечь, поднять престиж чтения, поднять культуру чтения. Потому что, да, к сожалению, это мировая тенденция, что сейчас меньше читает, но нельзя сказать, что вообще не читает. Ну и чтение, вообще интерес к чтению, к выбору чтения тоже стал разный. И много сейчас мотивационной литературы читает, а мы уже привлекаем именно к чтению художественной литературы. Вот поднятие чтения, культуры чтения. Вот главная цель этого нашего конкурса. На самом деле, я как такой же книголюб, как и, наверное, ваши участники, сама с удовольствием тоже поучаствую в вашем конкурсе. И на самом деле это очень прекрасно, что ты душевно питаешься, читаешь книгу, занимаешься своим хобби, любимым делом, еще и участвуешь в конкурсе, проверяешь, насколько хорошо ты запоминаешь информацию, как глубоко ты проникаешься книгой, еще можно выиграть денежный приз. На самом деле прекрасный конкурс. Обогащаешься и духовно, и материально. Но нужно пройти конкурс. Поэтому мы думаем, что будет конкурсантов еще больше, потому что регистрация до 29 февраля, как я сказала, будет идти. Мы открыли инстаграм-страницу, она тоже называется kitab10.kz, оттуда можно будет получать информацию. Подключайтесь, участвуйте, могут участвовать все жители Кустанайской области, кроме организаторов и членов жюри. Ал енді осындай жақсы сұхбатымызды сәл бір үзіліске беріп алайық, сондықтан да қадірменді ағайын барлығымыз кереметтей бір айдарға зер салайық. Памятные даты и интересные факты, произошедшие в мире в разные годы 1 февраля. Ежегодно в этот день в Соединенных Штатах Америки отмечается Национальный день свободы. Также 1 февраля – Международный день десерта. Он носит неофициальный характер и распространяется преимущественно благодаря поклонникам среди любителей сладкого в сети интернет. Сегодня отмечают Всемирный день хиджаба – праздник, набирающий популярность во многих странах мира. Основная категория людей, отмечающих его – представители ислама. Хиджаб – один из атрибутов женской одежды в мусульманском мире. Исторические события, произошедшие 1 февраля, 1865 год – отмена рабства в Соединенных Штатах Америки. 1930 год – газета «Таймс» печатает первый в мире кроссворд. 1 февраля 1951 году состоялось третье испытание атомной бомбы на полигоне в Неваде. Это был первый ядерный взрыв, показанный по телевидению. Исторические события этого дня в Казахстане. 1964 опубликовано постановление Совета министров СССР об освоении пустынных и полупустынных пастбищ для развития овцеводства Казахской ССР. 2005 год. Казахстанские пограничники получили от правительства Соединенных Штатов Америки оборудование для борьбы с контрабандой наркотиков. Церемония передачи прошла в Алматы в резиденции посла Америки. 1 февраля. В этот день родились. В 1895 году родился Джон Форд, американский кинорежиссер. У него 7 Оскаров. В 1901 году родился Кларк Гейбл, американский актер, известный по фильму «Унесенный ветром», обладатель премии «Оскар». В 1965 году Брэндон Ли родился, американский актер, мастер восточных единоборств, погиб на съемках фильма «Ворон» в 1993 году. Ну а 1 февраля в 1948 году родился казахстанский певец-композитор, дамбрист, дирижер Алтынбек Коразбаев. Ну, поговорим, наверное, все-таки про книги. У книг тоже есть своя история. Вот конкурс такой, он тоже, мне кажется, внесет лепту в историю нашей области. Это масштабно, тем более проводится впервые. Прекрасная идея, я считаю, хорошая задумка. Ну вот, Дариха Турбаевна, расскажите, какие еще проекты есть, может быть, запланированы? Да, у нас в этом году мы запускаем еще один новый проект. Встречи с авторами, мы его назвали так условно. И мы пригласим в этом году в нашу область Ермека Турсынова, Мурата Ауэзова, Олжаса Сулейменова. И вот в ближайшее время, 20-21 февраля, в нашу область приедет Санжар Керембай.
Это очень известный человек в нашей стране, философ, психолог. Он один из авторов проекта «Отбасы Христоматия». Вообще, и руководитель «Отбасы Христоматия», автор этого издательства к нам уже в город приезжает, два года подряд приезжает, а Санчар Керимбай приедет первый раз и пройдет презентация его книги «Узбекали жене Мадинет Майдана». Уже по всем регионам Казахстана проходят встречи с ним. Например, в Мангыстауской области, даже Аким области присутствовал на этом мероприятии. Вообще книга очень мощная, такая вот, ее очень интересно читать и познавательная. И это история нашей области. Узбекали Жээнбеков, он был и министром культуры, возглавлял когда-то в нашу Тургайскую область. И он внес большую лепту в развитие, возвращение традиций, казахских традиций. И благодаря ему мы отмечаем Наурыз. Это вот еще 80-е годы он вот смог добиться того, чтобы вернули этот праздник. И он очень много вот внес в развитие, возвращение духовных ценностей казахского народа. Поэтому книга вообще очень популярна, ее читают, друг другу передают. 9 февраля пройдет встреча в Аркалыке с Санжаром Керимбаем. В апреле к нам запланировали встречу с Ермеком Турсыновым, тоже такая известная личность. Поэтому вот такие у нас встречи, вот такой интересный проект в этом году тоже будет реализовываться. А вот как вот сейчас вот современная тенденция, да, мне кажется, как-то мнение разделилось, что кто-то говорит, что люди сейчас читают меньше, кто-то говорит, что наоборот, чтение становится, можно сказать, обретает ту популярность, которая была. Вот с профессионального взгляда, как вы считаете, чтение в нашей жизни сейчас какое место занимает? Вообще, да, я, как уже говорила, что мировая тенденция такая, что меньше читают, но читают и читают разную литературу. Есть мода на авторов тоже. Например, сейчас очень популярен афганский автор Халед Хусейни. Его книги тоже... Вообще они не стоят у нас в фондах, они постоянно на руках. И есть такие авторы, которые Мураками, например, ну и ряд других авторов. В каждом времени есть свои авторы, на которых была мода. Если, например, мы в свое время читали классику, Хемингуэй, зачитывались и так далее, были очереди, и очередь на книги и сейчас есть. Поэтому нельзя сказать, что вообще не читают. Читают, но вкусы читателей меняются. У детей тоже. И сейчас, мне эта тенденция не совсем нравится. Больше комиксы читают дети, подростки. Я думаю, что все-таки традиционная книга, традиционное чтение, оно всегда будет востребовано. И люди будут читать книги. Да, меньше читают, но читают. И, может быть, читают, меньше приходят в библиотеки, берут печатную книгу. Сейчас очень много читают с гаджетов. Поэтому нельзя сказать, что вообще не читают. Читают. Я как библиотекарь вот в этом это я вижу, я в этом уверена. И во время пандемии это было подтверждение, когда библиотеки были закрыты. Но мы все, никто же не работал. И очень было много звонков и к нам в библиотеку, и в управление культуры, и в Акимат. Откройте библиотеки, откройте библиотеки. И когда мы открылись, люди набирали книги, потому что боялись, вдруг опять закроют. Люди читают книги. Я Уйткина. Қай кезінде болмасын, мысалға, біз айтып жатамыз, ол кітап болсын, газет болсын, оқылмай жатады деп ойындап жатамыз, алайда ол бір әлемдік қалыптасқан дәстүр секілді. Себебі кітапты енді жеке өз басымда айта кетейін, гаджеттан бетіп, смартфоннан оқығаннан қарағанда қолмен ұстап, бір тұрпай болса да иісін ескек көргенін өзі бір кәдімгідей адамның көңіліне қуаныш сыйлайды. Дұрыс айтасыз. Иә, қазіргі таңда әсіресе жаңа айттыңыз ғой, Харуки Мураками, Юринаска Кутагава деген секілді, о Генри деген сынды әлемдік классикалар қазіргі таңда мысалы кітап сөрелерінде тұр, арнайы сатып алып жататын адамдар да бар, мысалы өзіміз күнделікті көріп жүреміз. Сондықтан да сіздің айтып жатқаныңыз өте орынды деп айтқым келеді. Кітап ешқашан өзінің өзектілігін жоғалтпақ емес. Жоғалтпайды да. Я дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Вот, я уверена, вы читаете много. Какое направление, жанр вот вы предпочитаете в чтении?
Ну, знаете, я, наверное, по настроению читается. Где-то, например, в каком-то возрасте я зачитывала с Хемингуэем. Прямо вот он для меня был... Сейчас вкусы у меня поменяли. Ну, вот, вернее, даже не вкусы, наверное, а внутренняя душевная потребность читать книги по истории Казахстана. Где-то в какой-то момент просто на детективы переходишь, потому что очень много информации, чтобы освободить свою вот голову, так сказать, да, мысли. Тогда просто вот чтиво легкое прочитаешь, даже потом не можешь вспомнить, о чем ты читал, но голова этот, освобождается от каких-то мыслей, от информации большого потока. Поэтому вот я даже, меня часто спрашивают, какая ваша любимая книга. Я не могу сказать, какая моя любимая книга. В какой-то момент мне хочется детских авторов почитать. Поэтому ну, это момент, я не могу сказать, я вот только этого автора читаю, только эту книгу читаю. Ну, каждый человек как так книжный читает. Меломан, да? И ну, наверное, все, можно так сказать. Если так можно выразиться. А вот в эпоху цифровизации все-таки больше вы отдадите предпочтение настоящей книге или все-таки электронной? Так или иначе, они есть в нашей жизни. Но я в последнее время стала больше читать электронные книги. Ну, в силу того, что где-то в дороге находишь, это еще. И поэтому больше уже я перехожу на электронные книги. Но я от них устаю. Все-таки хочется больше печатную книгу читать. Эмоции совсем другие. Да, эмоции другие, да. А может быть, вот расскажете какой-нибудь интересный случай из вашей практики, из вашей работы. Все-таки вы в такой интересной сфере работаете. Может быть, у вас есть интересная книга какая-то, очень редкая в библиотеке? Да, в нашей библиотеке прямо есть такой редкий фонд. У нас книги 18 века есть, 19-го. У нас есть целый цикл книг по истории Кустанайской области, конец 19-го, первая четверть 20 века. Эти книги, они оцифрованы, залиты на сайт нашей библиотеки, в электронной библиотеке, и мы их уже на руки не выдаем, потому что ну, время прошло, ну, больше 2 века, и поэтому они только... Уже почти 2 века этим книгам. Некоторым уже даже 2 века есть, и они уже рассыпаются, поэтому они есть только в электронной версии. У нас есть музей нашей библиотеки, и там как раз эти книги, фонд редкой книги. Можно прийти в нашу библиотеку, посмотреть. Мы проводим экскурсии по этому фонду. И у нас есть, например, Коран начала 20 века, который нам подарила наша коллега. Она сейчас на заслуженном отдыхе. Она 40 лет проработала в нашей библиотеке, Салиха Салиховна Юсупова. Она вот семейный Коран подарила нашей библиотеке. Он хранится тоже в музее нашей библиотеки. Поэтому есть что посмотреть, что рассказать. Более 2000 книг у нас в этом фонде. Энциклопедия есть, и Фрона, и так далее. Поэтому это, ну, можно прийти в библиотеку и посмотреть, своими глазами увидеть, пощупать эти книги, так сказать. Насколько я знаю, сейчас вот все равно активно привлекают школьников к чтению, и у вас очень много проводится мероприятий в библиотеке касательно вот именно детей. Расскажите, пожалуйста, подробнее. Но мы областная универсальная научная библиотека, и мы работаем больше с молодежью, с подростками, даже с юношеством от 16 лет и старше. Это студенты колледжей, вузов, и мы последние годы стали обслуживать и читателей старших, детей старших, кто учится в старших классах в школах. Просто у нас для детей нет литературы, мало очень для детей литературы. У нас есть 2 детские библиотеки в городе. А так мы вот именно начинаем от 16 лет. Очень много мероприятий проводим. Мы проводим эти вечера памяти, творческие вечера и так далее. Например, в этом году 130 лет Бимбету Майлину. Естественно, в этом году мы будем проводить мероприятия, посвященные этой дате. Также у нас очень много наших авторов, которые издают книги. Мы постоянно проводим презентации этих книг. Буквально недавно прошла презентация 4 книг Ахылбека Шаяхмета. Ну, о нем говорить, наверное, не стоит. Это известная личность не только в нашей области и в стране, и поэтому вот и такие встречи, презентации, литературные вечера, онлайн мероприятия очень-очень много у нас проводится в библиотеке. Мы работаем и с художниками, с прикладниками, проводим их выставки. Это все
все для жителей нашего города, нашей области. Поэтому мы всегда рады, когда к нам приходят в библиотеку, и мы свою работу активно продвигаем через социальные сети, в Фейсбуке, в Инстаграм, в ТикТоке. И к нам уже сейчас очень приходит много людей, взрослых, вот пожилых, которым уже за 60, за 70, которые узнали о мероприятиях через социальные сети и приходят на наши мероприятия. Поэтому мы этому очень рады, и у нас очень вот за январь месяц буквально у нас наши соцсети было 65 тысяч просмотров. Поэтому благодаря соцсетям очень хорошо наша работа видна. Ее видят не только жители нашей области, но и по всему миру. Ну, это, наверное, тот момент, когда работа действительно в радость, что на работе отдыхает именно душа, когда ты любишь свою работу, ты приходишь действительно работать с книгой, это, мне кажется, сплошное удовольствие. Я больше, чем в этом уверена. Да, вы правы, да. Я осы енді кітап, мысалы қайтады, үндемес досын дейді, үндемейтін досын дейді. Кітап білім бұлағы деп жатады. Осы жалпы қазіргі таңда кітап оқу арқылы адам қандай жетістіктерге жетеді? Мысалы қарапайым, қазіргі жастардың барлығы енді білеміз құлақтарына наушникті тағып алып, смартфонмен жүреді. Күндіз-түні мысалға айтады, енді интернетте бар дүние дейді. Бірақ та кітапта бар дүние қаншалықты құнды? Ол көбісі айтады, мен не кино көрдім, ол кітапты неге оқиым деп. Ол киноның режиссер көреді ғой, соның кітаптағы бәрін кинода көрсете алмайды. Сосын ана наушник дейсіз, мен қазір көп кітаптарды еще тыңдаймын. Аудио кітаптары, көбісі аудио кітаптарды тыңдайды. Например, мен анау Оруэлл деген авторды кітаппен оқи алған жоқпын, ол кітаптарды аудио тыңдадым. Сосын ремарктарын, бәр кітаптарын аудио тыңдап шықтым. Потому что сонда нелер болады, ол кітаптар қалай оқса да, главное оқиды ғой. Солай деп ойлаймын мен. Поэтому, ну, кто как может, кому как удобно, пусть в этом формате и читает эти книги. Главное, и чтение, оно дает, знаете, духовное обогащение, во-первых, да, и, во-первых, и во-вторых, мотивацию к чему-то. Бывают сложные жизненные ситуации, да, и человек прочитал книгу мотивационную, и она ему дала толчок для того, чтобы он, чтобы в жизни что-то изменил. У меня тоже такая ситуация была. И, ну, Правдину, например, она на сегодняшний день, кажется, она такая, я думаю, как я ее читала когда-то? А в какой-то момент, лет 15 назад, она мне помогла, например. Поэтому книги не только художественные, но и психологические, и так далее. Ну и сейчас очень много мотивационных книг востребованные. Поэтому... Может быть, у вас есть вот какой-то свой личный список, можно сказать, для молодежи или для уже людей старше, что вот эти книги, по вашему мнению, обязательны для чтения? Ну, я прямо вот не хочу сказать вот именно вот эти, но я думаю, надо читать классиков, начиная с классиков, от классика, вернее, читать историю, чтобы традиции. Например, когда я училась в школе, у нас не было такого предмета казахская литература, там, казахский язык, история. И я традиции, культуру казахского народа узнавала через художественные произведения. Я прочитала Сабита Муканова трилогия «Школа жизни», и я оттуда очень много узнала вот о традициях, о культуре казахского народа, ну и так далее. И именно через художественные книги можно узнать, получить много знаний. Поэтому я вот советую читать классику, в первую очередь, конечно, казахскую, зарубежную, русскую и так далее. Но и современных авторов тоже. Ну, я не могу сказать, вот прям вот этого читать, а каждый читает по потребностям. Я опять возвращаюсь к тому, что на данный момент, что ему хочется почитать, какого автора ему хочется почитать. Я думаю, вот это будет правильнее. Мне енді өте керемет сұхбат болып жатыр. Енді эфирдің өзінің дәстүріне сай, екінші камераға қарап, өзіңіздің тілегіңізді, кеңесіңізді білдірсеңіз болады. Құрметті Қостанай тұрғындары, біздің қаланың қонақтары осы біздің онлайн байқауға қатысындар. Біздің сайтқа кітап 10.kz-ға кіріп, регистрация өтіп, бүгіннен бастап кітаптарды сайтқа қойдық, сайттан оқуға болады. Кітапханаларда бар бұл кітаптарды, кітапханадан алып осы кітаптарды оқып, тестирование өтіп, үш этапты өтіп, финалға шығыңыздар, жеңімпаз болыңыздар. Иә, сізге де көптен көп рахмет айтамыз, алдағы уақытта табыс тілейміз. Рахмет. Спасибо вам большое, что пришли. Всего доброго.
Я эфирде өз мәресіне жетіп қалды. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Отанымызда тыныштық, отбасымызда ұрыс құт болсын, жасай берсін қазақ елі. Всего доброго, спасибо, что за... Жігіттері, бабамыздың көзі, қазақтың жігіттері, данамыздың сөзі, жатқан байға араған, оқ пенен оққа, қазақтың ұлдары, қазақтың өзі.